Бізден мына керемет бір дұғаның оқылуын сұраған екен. Бұл дұға Әбу Бәкір радиаллаху анхудан жеткен хадисте пайғамбарымыз бір істі бастамақ болса, былай деп Құдайдан, Алладан сұрайтын еді дейді. Аллахумма хирли вахтарли. Раббым, мен үшін хайырлысын бер, және мен үшін таңдап бер дейді. Яғни бұл бізде истихара дұғасы. Истихара дұғасының қысқаша түрі. Және бұның бізде көбімізге танымал мынау ұзақ түрі бар. Соның оқылуын мына жақта енді кириллицамен оны көресіздер. Арабшасын оқысақ. Аллахумма инни астахирука би'илмика ва астақдирука биқудратика وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. Першілердің айтқан жауы иннaka анта алламул ғуюб. Аллахумма ин кунта та'ламу анна хазал амра хайрун ли фи дини ва мааши ва аақибати амри фи аажили амри ва аажилih فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري في عاجل أمري وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر للخير حيث كان ثم أرضيني немесе Бухарида ثم رضني به. Сосын арғылай осыдан кейін өзінің жаңағы ісі жайлы айтып дұға жасайды дейді. Яғни немесе мына жақта менің осы ісім деген жері бар, содан кейін айтса болады деген сияқты. Жалпы бұл сіз бір істі істейсіз, жаңағыдай барлық нәтижесін Аллаға тапсырасыз, яғни тәуекел жасайсыз деген сөз ғой. Бұл жерде негізі ұтылмайды. Бұл адамның иманына да негізі көп әсер етеді ғой. Кімде-кім уафауиду амри илаллах десе, яғни мен өз ісімді Аллахқа тапсырдым десе не, Алла тағала оған жетерліктей жауабын береді. Пайдалы болсын.